Ақтөбеде ланкестерді қолға түсіру шарасы дүйсенбі күні өз жалғасын тапты. Тұрғындардың айтуынша, Нұр Ақтөбе ауданын түнімен әскери тікұшақ күзеткен. Ақтөбедегі барлық бағыттағы тасжолдар полиция мамандарының қатаң бақылауында. Көліктердің салоны мен жүк салғышы тексеріліп жатыр. Оңтүстік Қазақстан облысының тұрғындары маусымның 4-ті күні өтетін мемлекеттік рәміздер күнін атап өтті. Ақтөбеде ланкестерді қолға түсіру шарасы дүйсенбі күні өз жалғасын тапты. Тұрғындардың айтуынша, Нұр Ақтөбе ауданын түнімен әскери тікұшақ күзеткен. Бүгін таңғы сағат 7-лер шамасында Нұр Ақтөбе ауданында атыс болды. Құрылыс аяқталмаған көп қабатты мына тұрғын үйде тығылған ланкестер тәртіп сақшыларына оқ атқан. Тұрғындардың айтуынша, ауданды түнімен әскери тікұшақ қарауылдаған. Нұр Ақтөбеліктер ұйқыларынан қатты дыбыстан ояныпты. Ауданда қаптаған әскерилерді көріп, не болғанын түсінбеген олар кейін бірнеше рет атылған оқтың дауысын естіген. Үйлерінің жанында болған оқиғадан қорқып қалған тұрғындар қауіпсіздіктері үшін алаңдаулы. Естідік. Ел тыныштық болу керек. Абзал тыныштық болу керек, ауыз біршілік болу керек. Мына бетін жапқан мына қара пәлелерді құрту керек. Соны құртыңдар. Өзіміздің мусоровозымыз мусорды алып жатқан шығардық. Сонымен жатып біз ешқандай ондай атыс неменен шаруамыз жоқ. Тыныштық. Сағат 7-де мен тұрдым қызымды жұмысқа оятуға. Сонда грохот слышно был. Сағат сол жетілерде. Где-то 3 хлопка было сильных. Но я подумала, тоже машина, может, что-то рабочие уже работают. Дурус мест, конечно, это мир нужен людям, это не это неправильно. Қайдан білейін, болжамасауға болмайды ғой. Болжамаса қате болса ұят болады. Анау мынау бос сөйлеуге болмайды. Да, мы вот здесь в этом доме живем. Всю ночь здесь вертолеты со вчерашнего вечера здесь летали. Кешеден бері төбемізде тікұшақ ұшып жүр. Таңғы сағат 8-ге таман қатты дауысты естідім. Одан кейін атыс басталды. Бұл ауданда бейбіт тұрғындар тұрады. Балаларымызды туыстарымызға беріп жібердік. Билік қайда қарап отыр? Нұр Ақтөбе аудандағы қақтығысқа жергілікті полиция қызметкерлерімен қатар Астана қаласынан келген әскерилер мен бірнеше әскери техника жұмылдырылған. Тәртіп сақшыларының айтуынша қаза тапқандар бар, алайда мерт болғандар мен жараланған туралы нақты ақпарат жоқ. Облыстық жедел жәрдем ауруханасына бүгін түске дейін оқ жарақатымен екі адам әкелінген. Кешелі бері мұнда қанша адамның жеткізілгені айтылмай отыр. Бірнеше адам түсті. Жағдайлары тұрақты. Ауыр жағдайлары бар, орташа ауырлық жағдайлары бар. Бәріне көмек берілді, бәрі көмекті алды. Сондықтан бүгінгі осы қазіргі уақытта жағдайлары тұрақты, сондықтан емді қабылдап жатыр. Қорқынышты бүгінгі таңда ештеңе жоқ. Аурухана тәртіп сақшыларының жіті бақылауында. Есік алдында арнайы жасақ қызметкерлер толып жүр. Ақтөбедегі барлық бағыттағы тасжолдар полиция мамандарының қатаң бақылауында. Көліктердің салоны мен жүк салғышы тексеріліп жатыр. Көліктердің салоны мен жүк салғышы жіті бақылауға алынған. Полиция қызметкерлерінің қозғалыстары ширақ. Кезек күтіп жолдарынан қалғандар жоқ. Ал алыс жолға сапарға шыққан жолаушылар кешеден бері кете алмай жүр. Сапар автовокзалы түске таман барлық қақпаларын жауып тастады. Тек Орынбор қаласына баратын жолаушылар автобусы ғана жолға шықты. Ал қалған бағыттарға билеттер мүлдем сатылмай жатыр. Автобустар да қаладан шығарылып жатқан жоқ. Да, я вчера должен был ехать, никак я не сам. Второй день приезжаю, никак не уеду там. Да, вообще вчера билет на этот вчера купил. Должен был уехать. И мне даже не знаю. Мы звонили, мы с утра звонили, то дело. Я вообще купил на утром на 9-часовой. Не, сказали утром, самый первый ехал, второй не будет. Собственно, на 1-часовой я не успевала дома. Хотели в Хромтау поехать. Хромтауға баруым керек еді, билет жоқ, автобустарды жол жабық деп шығармай жатыр. Енді не істерімді білмеймін. Теміржол вокзалының алдында да айқай шу, түсте іштегі жолаушылар шұғыл түрде сыртқа шығарылған. Тәртіп сақшылары бақылап тұр. Жолаушылар теміржол вокзалына кезекпен кіріп, билет алып жатыр. Екі сағат бот кіргізбей жатыр әлі бізді. Кірдік бана талон алып, алып жатқан очередьте тұрып жатқан кезде бізді шығарып жіберді. Манадан бері сыртта тұрып кіргізбей жатыр сыртта. Неге екенін айтқан жоқ, өрт шығып жатыр деді ма, бірдемелеп тұрып естілген жоқ. Бір жарым сағаттай ғой тұрып тұрған. Білмедік, іші живой очередь болады, ішін бәрін сөндіріп тастады деп болды. Мынау масқара ғой. Мына жақта атыс болып жатыр дейді. Атыс болып жатса мына халықты неге осылай шығарып жібереді?
атыстың астына. Өздері жабылып отыр, өздерін қорғап, ал халықты бұлай мына атыстың астына осылайша шығарып жіберді. Ол дұрыс емес қой. Мен Астанаға кетуім кешеден бері жүрмін, мені жібермейді мені. Айқайлап бақырып өздерін қорғап отыр. Жағдайды полиция қызметкерлері терминалдың істен шыққандығымен түсіндірді. Пойыздарынан кешігіп қалуды ойлап ашуланған жолаушыларға олар қатаң сөйледі. Болды, тоқтаңыз, тоқтаңыз, қай қарасыз? Аға, сіз күш керек болып тұр ма, не сізге күш керек болып тұр ма? Болды, тоқтаймыз. Ал Ақтөбе халықаралық әуежайы тәртіп сақшыларының жіті бақылауында, барлық әуе бағыттары кешелі бері кестеге сай жүргізілуде. Әуежай жұмысы тоқтатылмаған. Я, оның алдында білдік, өйткен интернет жасап тұрды ол кезде кеше. Сонда сообщение жүрді WhatsApp-тың бәріне. Сосын Instagram-да не Зело Ақтөбе деген еді. Дәл қазіргі таңда әуежайға қатысты бір қауіп төнуі мүмкін бе? Міне, қауіп төнуі мүмкін емес сияқты, өйткені мына жерде сақшылар жүр. Біздің полиция қызметкерлеріміз жүр. Қорғайтын шығар бізді. Соңында қылмыскерлер ұсталады деп ойлайсыз ба? Ұсталады, олар қайда кетеді енді? Әуежайға қатысты қауіп болуы мүмкін бе? Қылмыскерлер бәрі болуы мүмкін қазір. Мүмкін, бәрі болуы мүмкін. Сен мына не қалтып болсаң болса шошытып отырған. Басқа не талап болса басқаша айтпаймын оны. Үкіметке талап болса басқаша айту керек. Ал халықтың не жазығы бар? Автоматтан шығып қорқытып үркітіп. Біз жаңа шығыс мемлекетіміз ғой. Талибандар емеспіз біз. Бізде ондай ештеңе жоқ әзір. Құдайға шүкір. Еліміз тыныш, көршілеріміз жақсы. Ал бірақ мына не автоматтың көшенің бойында. Төтенше жағдай орын алған емес. Кеше түске 4-тен кейін 200 ақтөбелік Анталияға сәтті ұшып кетті. Бүгінге Астана, Алматы, Атырау және Шымкент қалаларына жоспарланған әуе рейстері орындалып жатыр. Әуежай жұмысы күнделікті тәртіппен жұмыс жасап жатыр. Ешқандай рейстер тоқтатылмады, барлығы қалыпты. Тек қала бойынша ғаламтор қызметі болмағандықтан брон жасау мүмкіндігі болмады. Қанша орын бар екендігін тексере алмадық. Қала бойынша интернет желісі қол жетімсіз болғандықтан ұшақ билеттерін электронды түрде рәсімде уақытша мүмкін болмай тұр. Оңтүстік Қазақстан облысының тұрғындары маусымның 4-ті күні өтетін мемлекеттік рәміздер күнін атап өтті. Отандық ойыншық қуыршақтан бастап, бойында қан жүгірген әрбір қазақстандықтың жігер ұраны бұл. Мемлекеттік нышан 2006 жылы 6 қаңтар күні қазақ тарихына енгені есімізде. Әнұраның ақты Шәмші Қалдаяқ, Жүмекен Нәжімбейден, және Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Мен елім жақсы көрем, мен елтаңбамын жақсы көрем. Елтаңбаның авторы Шотаман Ызысұлы Уәлиханов. Мұнда 1992 жылы 4-ші маусым қазақ тарихындағы айтулы күн. Тәуелсіз мемлекетіміздің тұңғыш президенті Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері әнұран туымен елтаңбасын ресми бекітіп заңдарға қол қойды. Государственный символ и одна из незыблемых основ нашего государства, нашего суверенитета. Они выражают священный объединяющий образ независимости Родины, поскольку мы рассматриваем независимость и государственность как первооснову сохранения нации, как величайшую ценность. Сол уақыттан бері рәміздер еліміздің аумағындағы барша мемлекеттік мекемелерге орнатылды. Туымыз ғимараттың маңдайына ілініп, мемлекеттік қызметкерлердің кабинетінде оң жақ бөлігінде елтаңбаның қасбетіне қойылды. Сондай-ақ бұл тәртіп 90 сайын тексеріліп, мемлекеттік нышандар заң аясында қорғалып келеді. Қазақстан Республикасы рәміздер туралы заңының 351-ші және 1-ші бабына сәйкес, егер мемлекеттік ту және елтаңбаның және гимннің пайдалану және орындау ол белгілі дәрежеде жүргізілмесе, 200 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Ал егер мемлекеттік мекемелерде, басқа да мекемелерде олардың орналасуы міндетті болса, және олар іске асырылмаса, онда оларға 400 айлық есептік көрсеткіш мөлшерде айыппұл салынады. Облыстық мәслихаттың депутаты Өмірзақ Мелдеханов көк туды көктен ғана емес, кеудесінен де көреді. 22 жылдан бері халық қалаулысы мандатын иемденген депутат жалауды жанында ұстаудағы жауапкершіліктің жүгін жасырған жоқ. Жауапкершілік дегенің
өзі өз міндетінді қалай атқаруға байланысты мәселе. Және айтам, мынау халық сайлаған соң сол халықтың көңілінен шықсан дейсін. Сол халықтың мәселесін қоя біліп, сол мәселені өз ретінде, ретімен өз деңгейінде шешсем деген мақсат қоясың. Сол мақсаттарға жетіп жүрсең, ол жауапкершілікті сезініп, соны орындағаның болады.